әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Жеті жыл бұрын ғана бос жатқан жер бұл күнде үлкен ауылға айналған. Алатаудың етегінде Алматы облысы Қарасай ауданына қарасты Қырғауылды ауылы міне осы. Шәмші анамыздың шаңырағы да осы керемет үйлердің ортасында. 12 ұл қызды өрбітіп, бүгінде аяулы ақжаулықты анаға айналған Шәмші анамыздың шаңырағымен берекелі шаңырақта танысатын боласыздар. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Бәрекелді, міне Қырғауылдының қырқасына шыққан себебімізді осы еді. Шәмші анамыздың ұлы Ауған соғысының ардагері, қайырымдылық қорын қалыптастырушы, қайырымды Қайрат ағамызда мінекей күткен жерімізден алдымыздан шыға келді. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Аға, қал жағдайыңыз қалай? Құдайым, өздерің қалайсыздар? Шүкір Аллаға, аман сен. Аман. Таза болатып жүрсіз? Өте жақсы ғой. Маған өзіме ұнайды. Осылай тауда серуендеп жүру, таза ауа жұтып деген сияқты. Денсаулыққа жақсы. Осыны жастар көбісі түсіне бермейді. Таза ауада жүруді, қыдыруды, тау серуендеу деген сияқты. Мына ауыл Алатаудың етегінде бір керемет жерде орналасқан екен. Не үшін Қырғауылды деп аталған бұл ауыл? Енді мына ауылымыздың тарихын мен толық біле білмеймін, неге Қырғауылды деп қойғанын. Елдің айтуы бойынша бұл жерде Қырғауылды құса өте көп мекендеген екен. Мүмкін соның атынан қойған шығар деп ойлаймын. Осы жерге біз енді осыдан 7 жыл бұрын қоныс аудардық. 7 жыл бұрын мына жердің бәрі бос жатқан дала еді. Міне халқымыз жағдайы жақсы, әлхамдулилла. Осындай үлкен-үлкен үй салып, әрқайсысы жақсы таза ауаға көшіп, қаладан деген сияқты кішкене тұрмыс халықтың өзгеріп жатыр ғой бұрын қарағанда. Құдайға шүкір, мына кісілер қандай жақсы үйлер, әдемі-әдемі үлкен үйлер салып жатыр. Көршілер де жақсы біздің өте. Бұрындағындай тар заман емес қазір. Адамның мүмкіншілігі бар, жұмыс істеп, өзіне үй салам десе, үй жер алып, сатып алып, осы халықтың барлығы өзі күшімен осы жерді өздері сатып алып, жерді өздері күшімен салып жатыр осылай. Шамшы анамыздың денсаулығы қалай? Енді анамыздың денсаулығы жасы 85-те, денсаулығы жаман емес. Енді өздеріңіз келіп қалған екенсіздер біздің ауылға, үйге жүріп, сәлем беріп, қолынан батасын алып, бір дәм ауыз деп кеттіңіздер үйге келіп. Осы асларына әрқашанда көріп отырады анамыз, анамыз намаз оқиды көп жылда. Сол анамыздың қолын алып, ақ батасын алып, үйге жүріңіздер, қонақ болыңыздар. Қырғауылдыға көшіп келгелі қыруар тірліктің басын қайырған Қайратаға көшесінің тазалығымен, көршілердің бірлігімен мақтанды. Қоғамдық қор құрып, қайырымды істермен айналысып, орталық көшеге бағдаршам орнатқызып, ел шаруасын шешуді өзіне міндет еткен азамат екен. Ұлты мен жұрты жайлы айтқанда да әңгімесінің берер тәлім тәрбиесі көп. Ол қыздарым Алла нұсқаған самалға, Алла жаратқан табиғатқа жақын болса екен дейді. Ауласына кіре салып, Қайрат ағаның сол сөзінің дәлелінде көрдік. Қояндарыңыз бар екен мына жақта? Иә. Мында міне кішкене қоян асыраймыз. Қоян асырағанды жақсы көреміз өзіміз. Балаларға бір жағдан тәрбие болсын деп. Олар енді бізге мұқтаж ғой. Адам балалар кеп тамақтандырады, осыны қарайды бір мезгіл, таза ауаға шығып дегендей қып, қызық қылып, бұл ет үшін емес, тер үшін емес асырап атқан осы балаларға жаңағы тәрбие болып кішкене анда-санда бірге осы жерде қояндармен ойнайды балалар шығып. Адам деген табиғатқа жақын болу керек, Алланың жаратылысына. Қазір жастар көп телевизор, сотовый телефонға қарап алаңдайды. Содан кішкене алаңдатып далаға шығарып, таза ауа, огород суару, қоянмен кішкене ойнап, бұған тамақ беріп, бұл уақытымен тамақ беру керек. Олар мұқтаж, мына тордың ішінде қамалып тұрғаннан кейін оларды да аш қалдыруға болмайды. Оған жауапкершілік алғаннан кейін бұны дұрыстап қарау керек. Басқа мал асырамайсыз ғой тек осы? Тауық бар, осы бар. Мен көп зат асырағанмын үйде. Үйде ана жерде балық та бар далада. Бір кезде көп зат асырадым мына жерде. Жыл сайын бірдеңелер асырап қызық қыламын балаларға. Сүйкімді екен, ә? Гринчатый деген порода, одан осы артық өспейді өзі.
Өзім ерекше порода мынау. Ана бұрынғы үйдің қойындарына қарағанда ерекше. Иә, сол ерекше екен, соны байқап тұрмын. Тазалығы құмарсыз, қоянасызға құмарсыз, бұл адамға әсері бар ма өзі? Әрине. Бұл жануар ғой, тірі зат. 18 ғаламның жаралысының бірі Алла Тағала жаратқан. Жануар асыраған негізі балалар тәрбиесіне өте көп пайдасы бар. Жануар асыраған. Жас кезінен бұлар жануар табиғатқа жақын болу керек. Алла Тағала қарап, табиғат қарап ойланды дейді, осы жаратылыстың барлығына қарап. Соның барлығы қарап отсаң, Алланың жаратылысы адамды ойға теңіз ойларға кіргізу керек. Осылар қалай өмір сүреді? Қалай қоректенеді? Барлығын тілсіз өздері барлығын біледі, уақытсын барлығын. Ал енді үйге кіріңіздер. Үйге кірейік, жоғары шығыңыздар. Амын Болат деген ағам болады менім. Қалайсың? Міне. Амансың? Анамыз. Қалайсың? Біздің. Шүкір Аллаға. Міне анамыз 85 жаста, өзі 12 бала туып асыраған. 12-мізді аман есеміз. Міне біздің үлкен ақжаулықты анамыз. Шаңырағының шамшырағына, ол қыздарының көз қуанышына айналған Шәмші анамыз шай үстінде әңгіме дүкен құруға шақырды. Шәмші апа, Алла нәсіп етіп, шаңырағыңызға келдік. Қайрат ұлыңызды жолықтырып, анаңыздың қолын алайық деп сұранып келдік шынын айтқанда. Енді осындай ақжаулықты аналарымызды құрметтесек, біздің өзіміздің де жолымыздың ашылғаны ғой енді. Апа, сіздің өміріңіз жайлы кішкене дерек алайықшы. Өзіңіз жайлы, ауылыңыз жайлы айтыңызшы. Ауылдық жерде тұрамын. Біздің үлкен әкем Лазна деген кісі арабтан келген. Ол кісінің баласы қосай ошап алған. Енді ол кісі бертінде 37 жылы қарық жау деп ұстап әкетті. Соған қарық жау деп, содан кейін ол кісінің қабыры болмай қойды. Сол беті кетті. Содан бері біз ауылдық жерде өсіп жатырмын. Өзім ауылдық жерде, біз соғыста көп қиянат көрдік. Таңнан тұрып, бригадалар есік қағады ғой, сонда біз ұйқыны көзімізді ашып жылап. Апар бізді егінге салады, масақ дереміз, тізерлеп отыр масақты үгіп, бидай шығарамыз, оны қалтамызға салдырмайды ғой бригада. Қалтамыз тінтіп сыпырып алып кетеді, бір бүтте бидай де бермейді. Біз сонда қиыншылықты көп көрдік, ашыршықта көп көрдік, жалаңаштап жүрдік, аяғымызда аяқ киім жоқ, бақайларымыз үсіп кеткен заман болды. Енді оның бәріне ет өздік, үш бала өстік бір үйде, енді басқа жақта болды, біз үйде үш бала өстік. Інім болды, сіңілім болды, мен болдым. Ағайым соғысқа кетіп қалды, оғыз 45 жылы келді. Содан кейін біз ер жеттік, семья құрдық, 12 балалық болдық. Балаларым бәрі ер жетті, бәрі бет-бет семья құрды. Апа, енді көп жасағаннан емес, көпті көргеннен сұра дейді ғой. Сіз Алла көп көрмесін, 85 жас жасадыңыз, көпті көрдіңіз. Қиыншылықты да, соғысты да, және біз көріп жатқан бейбітшілікті де қатар көрдіңіз ғой енді. Осыны ойлана отырып, қорыта отырып, бір жастарға айтар өсиетіңіз бар ма? Біздің ол уақыттағы заманмен, бұл уақыттың заманы біз бірдей емес қой. Қазір бізде бәрі бар. Бәрі тоқшылықпыз, жақсымыз. Қазір кейбір онда тоқшылығында тойғанды көтере алмайтын жан бар. Біз ондайға әлі берілмейміз. Неге? Бізге қанағат отбасымыздың амандығы, бала-шағаны тілейміз де. Бізге байлық, аса байлық не керек дегендей. Аса байлық не керек? Бәрі өзімізше ептеп сол жүріп жатырмыз енді. Біз ана бидай құрып жатқан басқа ештеңе көрген жоқпыз. Қазір міне бәрі бар, жұмыс істесең, еңбек тапсаң бәрі болады. Бәрі жағдайлы. Тек отбасының жанында бір біріне ақылшыл болып, бір біріне сырласып, бір біріне ұйымшыл бір болса бәрі болады. Берекенің бәрі отбасының ұйымшылдықтан, бір бірінің ақылын бір қорытудан солай ғой негізі. Аллаға шүкір, 12 құрсақ көтеріп, ұл қыз тәрбиелеп өсірдіңіз. Енді сіздердің замандарыңыз оңай болған жоқ қой. Бірақ енді қазіргі қыздарыңыздың тұрмысқа шыққан жеріне, ұлдарыңыздың алған келіндеріне жалпы разысыз ба? Қазір 4 қызым бар. 4 өзі тұрмыста, семьясы бар.
бала шағасы бар бәрі. Олдан сегіз ұлым бар, сегіз шаңырақ көтеріп, бәрі жақсы, бәрі өз-өздерімен тіршілігін жасап, отбастарын жақсылап ұстап. Мен қазір осыдан амандық намазшын әрсі армандамайым. Аған түк арман жоқ. Мен енді ораз ұстадым. Осы 91 жылдан бері мен ораз ұстадым. Намазға жығылам. Сосын мен әлі жығыламын, отырып оқымайым. Отыз елім осы отырып оқып отырам. Намаз оқыдым, ораз ұстадым. Намазым біткеннен кейін балаларыма бәріне тілегіше айтамын. Осы аманымыз, отанымыздың бәрін тілегін айтып, аман болайық. Өзіп, отанымыз тыныш болып, аспанымыз ашық болып, балашағын қиындық көрмей жүре берсін, батыша соқтырады. Кеше соғыс заманында тылда еткен еңбегіңіздің, жаңағы 12 ұл қыз өсіргеніңіздің, әл балаңызды тәрбиелеп өсіргеніңіздің бәрін жемісін Алла Тағала бүгін нәсіп етіп жатқан шығар. Енді апа, Алла разы болсын, әлде ұзақ жасаңыз. Жүз жасыңызға құтты болсын айтып келіп отырайық Құдай қаласа. Қайрат аға, бір нәрсенің болуына мың түрлі себеп дейді ғой. Анамыздың, атамыздың соғыс уақытында тылда еңбек еткені, өзіңіздің Ауған соғысына қатысқаныңыз, соның бәрі осы күнге жетуге бір сынақ болған шығар. Жаңа әжеміз бір сөзінде айтты ғой. 12 ұл қызды өсірдім, өндірдім, бақтым, қақтым деп Аллаға шүкір. Сол бауырларыңыз жайлы сіз айтып беріңізші бізге. Әрине, бұл өмірдің барлығы сынақ деп Құранда айтылған ғой. Өмір сынақ. Адамды, бір адамды Алла Тағала соғыспен сынайды, бір адамды байлықпен сынайды, бір адамды кедейлікпен сынайды, бір адамды аурумен сынайды деген сияқты өмірдің бәрі сынақ қой әрине. Енді анамыз осындай жасқа келіп отырғанына Аллаға шүкір дейміз, 85 жасқа келіп отыр. Қанша өмірдің қиыншылығын өтті, сол қиындықтарға қарамастан сабырлық сақтады бұл кісілер, ескінің адамдары деп айтамыз. Мен үйде 10-шы ұлмын, ең үлкен үйдегі ағамыз Амангелді, ол энергетика саласының еңбегі сіңген қызметкері. Одан кейінгі апам Зәуреш, ол кісі қазір зейнеткер, бала немере шөберелері бар. Одан кейінгі Аманәлі деген ағам, ол кісі жол бойында жұмыс істеген өмір бақия. Ол кісі де биыл зейнетке шығады, жасқа толды. Одан кейінгі Қамажай деген әпкем, ол кісінің де қазір немере шөмерелері бар. Қамажайдан кейін Замзакүл. Замзакүлде тұрмыста өз семьясы бар. Одан кейін Рыскүл. Рыскүлдің де немере шөберелері бар. Рыскүлден кейін Қизал деген ағам бар, ауылда тұрады. Қизалдан кейін Бейбіт. Бейбіт өмір бақи шахтада жұмыс істеген адам. Ол да еңбегі сіңген адам шахтада. Бейбіттен кейін Болат. Болаттан кейін мен. Менен кейін Қибат деген інім бар, Абай деген інім бар. Сол 12 ағайымыз. Осы қалада тұрып, таудың етегіне көшіп келуіңізге, қоныс аударуыңызға не себеп болды? Не түрткі болды? Енді біз 89 жылдан бері қалада тұрып жатырмын, бірақ өзіміз ауылда туып өскеннен кейін ауыл сағынасың, ауыл жер, қаланың шеті, біз даланың адамымыз ғой, даламыз, жалпы дала халқымыз. Қазақ халқы кейбіреулер айтып жатады, қазақ халқы жалқау деп. Жоқ, қазақ халқы жалқау деп мен айтуға сенбеймін. Қазіргі заманда, нарық заманында елдің көбісі нарыққа жақындап жатыр. Бірдеңені өсіріп сату керек, көбейтіп сату керек. Бірақ қазақ халқы мал асыраған халық. Егер біз виноградына жүзімді не басқа бірдеңені диқаншылықтан алыс болатын болсақ, ол біздің күнәміз емес. Қазір басқа Қытай немесе өзбек халқы оған жақын оны дамытып жатса, біз оған қазақ халқы оны істеу білмейді, жалқау деп айтуға болмайды, өйткені қазақ халқы малшы халық болған. Оны біздің ата-бабамыз мына жүзімді қалай сөйлетімізге үйретпеген. Оны мынау сәбізді немесе басқасын қай уақытта егіп, қай уақытта өсіріп, қай уақытта суарып, қай уақытта қалай оны өсіру керекімізге ата-бабамыз үйретпеген, оны білмеген. Біз тек малмен өскенбіз. Ең кедей халық қазақтың жаңағы салық төлемеген қазақтың өзінде 40 жылқы 200 қой болған. Ол ең кедей деп саналған.
оған сәбізді өсіріп қажетіне оған. Жүзімді өсіріп керегіне егер кейін кедей қазақта 40 жылқы 200 қой болатын болса. Сондықтан біз малшы халықпыз, біз жалқау емеспіз. Қазақ халқы басқа ұлттан іш теңес кем емес. Артықшылығы көп болмаса. Біз енді былай айтқанда данышпан халық деп те айтсақ болады. Жерге жақын бізде де малға жақын ауылдың адам болғаннан кейін осы ауылды жерге көшіп келдік. Ауылды жерде жақын тыныш, мынау ауасы таза, таулы жер жақын, тауға шығып серуендеп таза ауа жұту қандай адамға пайдалы денсаулыққа серуендеу. Кеңес заманында Ауғанстан жерінде соғыс қатыстық. Соғыстан келген кезде бір есімде бар. Осы тыныштықты қалай рахаттанғаным ауылда. Ауылда әскерден келіп 2-3 күн енді үйде тойлап абыр-дабыр достарыңмен, туысқандарыңмен көріскеннен кейін, бәрі тарағаннан кейін, енді бір аптадан кейін дейікші, сондай бір шамадан кейін ауылда өзім бір тыныш жерге барып тығылып отырам. Ешкім жоқ жерге. Қораның арасына бір адам көрмейтін жерге тығылып отырам. Сөйтіп отырам да мынау тыныштыққа қарап ләззат алам. Қандай тыныш рахат. Тып тыныш. Анда-санда бір торғай шиқылдайды. Немесе жолдың әр жақ келесі көшеде бір өтіп баратқан трактордың дауысын естейін. Ауа тып-тыныш. Бір оқ атылмайды. Бір жарыс естілмейсің. Бір басқа бір үрей жоқ, қорқыныш жоқ. Тып-тынышты рақаттанып, сол кезде отыратымын. Сол кезде інілеріме, ағаларым кеп, мені іздеп кеп, әй Қайрат, сен іздеп отыр, шай іштесе, қой тұршы, бара тұршы. Сосын келем деп, ана тып-тынышты ешкім жақыма жолаттырғым келмейді. Бір жерге қашып тығыларын білмеймін, қайда тығыларын білмеймін. Сөйткені тыныштықты ешкім бүлдірмесе екен деймін. Тып-тыныштық жерде жаңа тығылып, мына тыныштыққа аспанға қарап отырам. Қандай тып-тыныш деп мына жер. Соны өте үлкен ләззат аласың тыныштықтан. Оны бағалау білмейді. Қазір мына Сирия дейді, көп жерлерде қандай сұрапыл соғыстар болып жатыр. Қандай қиын заман бұл олардың бастарына Алла Тағала беріп жатыр. Құдай сақтасын біздің елді. Кейбір адамдар осы тыныштықты, мынау бейбітшілік өмірді бағаламай сол жаққа барып жатқанына мен таң қаламын. Біз ол жақтан қашып келдік, құтылдық па деп. Қандай рахат мынау, тып-тыныш. Қайда барам десең, бара бер. Былай жүрсең, сол кезде мен агородты басып жүруге де қорқатамын. Әлі күн үшін үйреніп қалғам, астында мина жоқ па деп. Жол адам басқан жермен, жаңағы тапталған жермен ғана жүретінмін. Далаға қой бағуға шығансам, қорқыныш болатын бір. Мына жерде мина жатқан жоқ па деп. Сондай замандар сосын ойлана-ойлана жоқ, бұл жер ондай жер емес қой. Соғыс бітті ғой, тыныштық болады. Кей кезде түсіңе түскірген кезде айқайлап түсіңе шошып оянатын кездер болды. Сосын оянып қарасаң өз үйіңде екенсің, тып-тыныш екен, соғыс жоқ екен деп. Қандай рахат, қуанып қайтадан бір жақ жағыңа жатасың. Біреу ұрысып жатқан жерден пайғамбар сосын бұрылып кетіп қалып жатқан. Ананың разылығы дегенді қалай түсінесіз? Әр адам өз ойымен іштеңе шығарылып ақылды бола алмайды туғанынан. Ақылдың барлығы, білімнің барлығы бұл пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи хадис арқылы немесе Құран арқылы ғана білеміз. Білім арқылы. Бірінші түскен Құранның сүресі оқы деген. Сол Құранды оқып, хадистерді оқып, содан білеміз. Пайғамбар біз мұсылман болатын болсақ, біз пайғамбар саллаллаһуның айтқанына көнуіміз керек. Құранның айтқанымен жүру керек. Құранда пайғамбар саллаллаһуның хадисінде көте көп айтылған ана туралы. Анаң бірінші анаңды сыйла, екінші анаңды, үшінші анаңды сыйла, төртіншіден әкеңді деп айтылған бір жерде. Бір жерде жәннат әкешең аяқ табаның астында деген. Анаңды, қазақ айтып жүрді, анаңды арқалап Меккеге апарып келсең де оның ақ сүтін ақтай алмайсың деген. Сондықтан анаң о дүниеге кетсе де сен оның артынан істейтін міндеттерің бар деп айтылған пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам. Оның жаңағы достары, көршілері, жақындарына араласып, соның атынан мал сойып, садақа таратып тұру, соның барлығы міндеті өлгеніңше, өзің осы дүниеден өткенше ананың қарызын орындауың керек. Біз соны көңілін табуға тырысып жатырмыз қолымыздан келгенше. Өлеңдер бар ғой, анасы бар. Адамдар қартаймайды деген сияқты. Міне анамыз барда әлі күнге шейін біз қартаймаймыз. Үлкен ағам 65-ке келсе де әлі бала сияқты анама еркелейді. Сол сияқты міне анамыз арамызда жүре берсе дейміз. Анасын ешкім қимайды әрине, құрметтейді. Анадан артық не бар бұл өмірде?
сүйетін бізге ең жақын. Әрине, Алла, Алладан кейін пайғамбарымыз, пайғамбарымыздан кейін мен анамыз деп. Үлкенге деген құрметін, кішіге деген ізетін қайратаға сөзімен емес, ісімен көрсетіп келеді. Анасын ең жоғарғы байлығым, ең үлкен бақытым. Аяғын жерге тигізбей алақаныма салсам, Алланың разылығын алармын дейді. Кезінде ауған жерінде әскери қызметін өтеп, от пен оқтың ортасынан аман келген ағамыз үшін елдің тыныштығы мен бейбітшілігінен асқан қымбат дүние жоқ. Ал мына жерде кішкене болса да біздің сол кеңес заманнан қалған, әскерден қалған наградаларымыз бар. Міне. Мынау медальдарда сол кеңес заманнан қалған, мынау кейіннен өзіміздің Қазақстанның медалі, ерен еңбек үшін деген медаль. Енді балаларға бұл кішкене... Ауғанстандық қой, иә? Иә, иә. Кейін балаларға бұл жаңағы әкесінен қалған деген енді естелік қой. Иә, тарих қой. Күлдіке бермейміз бұны, анда-санда сол бір шақырған жерге болмаса... Әйтеуір, бейбітшілікке кеңіз қой. Иә, енді ол тек қана тарихта қалсын дейді. Иә. Тарихта қалсын, енді соғыс болмасын, бұндай наградтан ешкім кимей қойсын. Біз ғана келген адам болайық соңғы. Басқа соғыс болмасын. Ә, Алла разы болсын. Өстіп бұл тарихта қалсын. Yeah. Шкафтың ішімізде тарихта қалсын. Кішкентай шкафтың ішінде үлкен тарихты қылып тұр екен. Иә. Осындай болып тарихта жабылып қалсын, келешекте мұндай наградаға келген жастар болмасын арамызда. Yeah. Жас ұрпақ тек қана бейбітшілік грамота медальдарын алсын өзіміздің Қазақстан. Бүгінгі бала ертеңгі болашақ. Болашақты түзеу үшін балашақты реттеу керек. Сондықтан да Қайрат ағамыз күшім жеткенше жақсылығымның көбін ұл қызыма берсем дейді. Жұбайы екеуі қажылығын өтеп, анасы да екі бірдей ұлы да кешегі бабаларымыз ұстанған имани жолдың сүрлеуінде. Жүректері иманға шомылған шаңырақтың іші мейірімге толы. Жоққа сабырлы, барға қанағатшыл. Уақытының көбін балалардың тәрбиесіне арнайды. Көргені көп кісінің көрері де көп болсын, үйінен сәбидің күлкісі үзілмесін дедік. Алланың разылығын, ананың разылығынан іздеп, ұл қыздарын мейірімге тәрбиелеген Медиевтер отбасымен танысып шықтық. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.